Кәсіпкерлер үшін аса маңызды ақпарат. Елімізде кәсіпкерлерге қолдау көрсететін 5 мемлекеттік бағдарлама жұмыс істеп тұр. Төтенше жағдайға байланысты қызмет түрлері бойынша шектеулер алынып тасталған. Енді сауда саласында еңбек етіп жүрген кәсіпкерлер де мемлекеттік қолдау бағдарламаларына қатыса алады. Атап айтсақ, бұл 6% бен 7 миллиард теңгеге дейін несие алуға мүмкіндік беретін бизнестің жол картасы 20-25 бағдарламасы. Жас кәсіпкерлер осы бағдарламамен мемлекеттен 85%-ға дейін несиелік кепілдік ала алады. Ал 3 жылдан аса уақыт жұмыс істеп жүрген бизнесмендерге 50%-ға дейін мемлекеттік кепілдік қол жетімді. Сонымен бірге шағын кәсіпкерлерге 24 миллион теңгеге дейін несие алуға мүмкіндік беретін еңбек бағдарламасы да жұмыс істеп тұр. Бұған қоса даму қоры мен жергілікті әкімдік бірлесе Алматы бизнес бағдарламасында жүзеге асыруда. Жоба сауда және қызмет көрсету салаларында жұмыс істеп жүрген шағын және орта бизнес өкілдеріне арналған. Соңғысы қарапайым заттар экономикасы деп аталады. Бұл бағдарламалардың барлығына мемлекеттен 9,7 миллиард теңге бөлініп отыр. Қазір оның тек 9 миллионы ғана игерілген. Алдында бізде қарастырылмаған қызмет көрсету, оның ішіне тек жаңағы кафе, кішігірім ресторандар ғана емес, туризм саласында қонақ үйлер де сонымен қатар кіреді. Және сауда. Саудагерлерді, оларды мемлекет бүгінгі таңда арнайы қосымша жаңағы көмек көрсету жолдарын қарастырып отырмыз.